Армардақ тағайын эфирде жаңалықтар қызметі студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен аңдатпа. Елордада педагогтердің дәстүрлі тамыз конференциясы өтті. Онда мектептердің жаңа оқу жылына дайындығы, оқу бағдарламасына енгізілген өзгерістер, оқушы орнының тапшылығы, оны шешу жолдары талқыланды. Хиуаз Доспанов атындағы Атырау халықаралық әуежайы үздік монополистердің қатарына енді. Авиамекемені тізімге қосу алдында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігіне қарасты департамент мамандары талдау жүргізген. Бокстан ерлер командасының бапкерлік құрамы толығымен жұмыстан кетті. Қазақстан бокс федерациясының осындай шешім қабылдағанын Туризм және спорт министрлігінің спорт істері комитеті растап отыр. Бас жаттықтырушы Мырзағали Айтжанов және бапкерлік құрамдағы 10 тренер бокстың федерация вице-президенті Азиз Қожамбетов түгел қызметімен қоштасты. Қазақстан боксындағы кадрлық өзгерістердің орын алуына Париж олимпиадасының қорытындысы себеп болды. Өздеріңізге мәлім, Париждегі додада қазақстандық боксшыларға үміт болған еді. Алайда Нұрбек Оралбай ғана бір күміс медальмен оралды. Бұған дейін туризм және спорт вице-министрі Париж олимпиадасынан соң боксшылардың мәселесі майшаммен қаралатынын айтқан еді. Неліктен бокстан мысалы алтын иеленген жоқ, неліктен көбінің спортшылары ширек финалдан ары қарай өте алмады, соны бәрін біз зерттеп, ары қарай енді оның нәтижесін айтатын боламыз. Ал Париж олимпиадасының жүлдегерлерінің президентпен 14 тамыздағы кездесуі кейінге шегерілді. Мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәлидің хабарлауынша, президент Париж олимпиадасының жүлдегерлерімен жаттықтырушылар құрамын мемлекеттік наградалармен марапаттау туралы жарлыққа қол қойған. Өкінішке орай, спортшылар мен жаттықтырушылардың жартысында ковид анықталып, бұл кездесу кейінге қалды. Уәли кездесу міндетті түрде тамыздың соңында Ақордада өтеді деп жоспарланып отыр деді. Өздеріңізге мәлім, Қазақстанның олимпиадалық құрамасы Франция астанасында өткен ойындарда 7 медаль иеленді. Біздің спортшылар 1 алтын, 3 күміс, 3 қоланы қанжығалады. Елордада педагогтердің дәстүрлі тамыз конференциясы өтті. Онда мектептердің жаңа оқу жылына дайындығы, оқу бағдарламасына енгізілген өзгерістер, оқушы орнының тапшылығы, оны шешу жолдары талқыланды. Тамыз жиында қатысқан оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев үш ауысымды мектептердің мәселесін шешу жолдарын баяндады. Орта білім беру ұйымдарының желісі 137 мың оқушы орындық 165 мектепті пайдалануға беру есебінен ұлғайтылды. Осылайша былтыр 12 апатты және 29 үш ауысымды мектептің мәселесі шешілді. Сондай-ақ, елімізде үш ауысымды мектептер мәселесі толық шешілмеген. Министрдің баяндауынша, бүгінгі таңда республикада 106 үш ауысымды мектеп бар, оның ішінде 92 үш ауысымды мектептің мәселесі биыл шешілмек. Ал Астанадағы мектептердің жайы қандай? Тілшілер қатысын. Мектептерде орын жетіспей, үш ауысымды оқыту мәселесі әлі де толық шешілмеген. Оқушы орнының тапшылығын шешу үшін жаңа білім беру ордалары бой көтергенмен, жылдан жылға бұл мәселе қайталануда. Өткен жылдары республика бойынша 270 мың оқушыға орын жетпеді. Жаңа мектептер салынғанымен миграциялық және демографиялық өсім артып, оқушы саны көбеюде. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сүйенсек, Қазақстанда 7687 мектеп бар. Оның ішінде 52-сі апаттық жағдайда тұр. 300-ден астам мектеп заманауи талаптарға сай келмейді. Өткен оқу жылында оқушылардың саны 3,7 миллионды құрады. Оның 172 мыңы мектеп бітірді. Бұл мәселе биылғы жаңа оқу жылында да толық шешім таппаған. Жайлы мектептер де салынып жатыр. Оның өзі оқушы орнымен толық қамтылдық деп айтуға келмейді. Ал Астанада оқу жылының басында 187 мектеп жұмысын бастайды. Онда 282 150 оқушы оқиды. Жаңа оқу жылында жалпы білім беретін мектептердің бірінші сыныбына 28 мың бала қабылдау жоспары бар. Өткен оқу жылының соңында елордада 8 үш ауысымды және 16 тығыздалған мектеп жұмыс істеген. Мектептердегі тапшылық 27800 оқушы орнын құрады. Осы мәселелерді шешу үшін биыл 2 ауысымда 100 мыңға жуық оқушы орнына 32 мектептің құрылысы жүргізілуде. Оқушы орнының тапшылықтағы мәселесін шешетін боламыз. Жалпы қазір қалада 32 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жылдың аяғына дейін біз 21 мектептің құрылысын аяқтайтын боламыз. Және оның ішінде 1 қыркүйекте 12 мектепті іске қосатын боламыз. Қаламызда 24 жайлы мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның биыл біз 15-ін іске қосатын боламыз. Қалған 9-ын келесі 25-ші жылға іске қосатын боламыз. Білім басқармасының басшысы Сенғазиевтің айтуынша, үш ауысымды оқитын 7 мектептің орын тапшылығы келесі жылы шешіледі. Өкінішке орай, елорданың өзінде әлі күнге дейін 50-60 жылдары салынған апатты мектептер жұмыс істеп тұр.
Апатты мектептері олына 50-ші, өткен ғасырдағы 50-ші, 60-ші жылдардағы мектептер, олардың тозығы жеткен мектептер, бұларды жыл сайын біз әр мектепті тексеріп тұрамыз. Оның жағдайларын, және біздер қазір қалада үш апатты мектеп бар. Педагогтердің тамыз форумында оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев жалпы ел бойынша 249 мектепте оқушы орны жетпейтінін айтты. Бүгінгі таңда республика бойынша 106 үш ауысымды мектеп бар. Соның 92-сінің мәселесі биыл шешіледі деп сендіріп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Ел медиа негізін қалаушы журналист Гүлжан Ерғалиева соттасып жатқан әріптесіне бітімгершілік келісімге келуді ұсынды. Журналист Данияр Әділбеков наурыз айынан бері Астана қаласының тергеу изоляторында отыр. Ол бұрын анонимді деп есептелген Дикая Орда телеграм желісінде көрінеу жалған ақпарат таратқан деп айыпталуда. Даудың басы журналист Данияр Әділбековтің Ерғалиева Бишімбаевтың абыройын ақтаған үшін ақшалды деген жазбасынан басталды. Журналистің Бишімбаевтың бұлбұлы деп аталатын әлеуметтік желідегі жазбасында әйелін өлтірді деген экс-министрдің әкесі Қуандық Бишімбаев Қазақстан халықтық партиясының төрағасы Ермұхамед Ертісбаевқа 100 миллион теңге бергенін айтады. Ақша Бишімбаевтың абыройын ақтайтын медиа науқанға жұмсалды. Ел медиа компаниясының негізін қалаушы Гүлжан Ерғалиева Бишімбаевтың адвокаттарымен болған сұхбаты үшін 10 миллион теңге және сотты YouTube-та одан әрі жариялаған үшін 5 миллион теңге алды деп жазады Данияр Әділбеков. Өз кезегінде журналист Гүлжан Ерғалиева абыройыма кір келтірді деп мақаланың авторын сотқа берген еді. Нет, она же конкретно сумму не называла же. Ол нақты соманы айтқан жоқ. Бұл мәселе Әділбековтің адвокаттарымен талқыланады. Шығын мұнда Елмедия YouTube арнасының қаралымы азайып қалды. Сондай-ақ оның абыройына кір келтірді. Осы жағдайдан кейін Ерғалиева да стресс болып ем алуына тура келді. Осы материалдық шығын ретінде есептеледі. Сондай-ақ автор тағы бір орыс тіліндегі жазбасында Бишімбаевский, Шавки, Забилис, Панорам және Бишімбаевтың қорғаушыларына кәсіби ортада қол бермейтін болды деп тақырыбын жалғастырды. Бұл сөзде Ерғалиеваның намысына тиеді, бірақ оның ең басты реніші оны сатылған деп атағаны. Алайда мақала авторының адвокаттары арызданушылардың Даниярдың жазбаларында жалған мәліметтер бар деген сөздерінен басқа бұл қылмыстық істе өзге дәлелдері жоқ дейді. Основная претензия, да, такая. То есть единственное. Негізінде Әділбеков кімнің қанша алғанын айтып жазғаны үшін кінәлі болып отыр. Ол соманы Әділбековтен басқалар да айтты ғой. Ерғалиева өз айтқандай 50-ден 500 мың доллар алды деп жазған. Ерғалиеваның айтуынша Әділбековтің жазбаларынан соң оның Елмедия YouTube арнасы аудиториясының бір бөлігін жоғалтқан, ал өзі психологиялық қысымға ұшыраған. Гүлжан Ерғалиева Даниярға маған жала жапқан мойындатамын. Ол кешірім сұрап, өз кінәсін мойындаса және барлық сот шығындарын өтесе кешірем деп отыр. Егер автор Ерғалиеваның талаптарымен келісіп, бітімгершілік келісімге барса, сот процесін аяқтауға болар еді. Алайда айыпталып отырған Әділбековтің адвокаттары тайм-аут алуды жөн санады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Хиуаз Доспанов атындағы Атырау халықаралық әуежайы үздік монополистердің қатарына енді. Авиамекемені тізімге қосу алдында бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігіне қарасты департамент мамандары талдау жүргізген. Жауаптылардың хабарлауынша агенттікпен бірқатар қағидаларға толықтырулар енгізу жұмыстары басталды. Қазақстандағы бірнеше әуежай, оның ішінде Хиуаз Доспанов атындағы Атырау халықаралық әуежайы авиа отын сақтау нарығындағы монополист деп танылды. Мұны Қазақстан Республикасы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Атырау облысы бойынша департаментінің мамандары талдау нәтижесінде анықтапты. Кейін олар осы туралы акционерлік қоғамға хабарлама жіберген. Қазір департамент бірқатар қағидаға толықтыру мен өзгеріс енгізуге кірісіп кетіпті. Оның ішінде авиа отын сақтаушы мекеменің әуе компанияларын бөліп жармай, тең қарауы, баға саясаты, сақтау көлемі, тең шарт қою және өзге де талаптар бар. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы президентінің экономиканы ырықтандыру жөніндегі шаралар туралы жарлығы шеңберінде агенттікпен осы қағидаларға аталған нарықтағы, яғни мұнай өнімдерін сақтау қызметі бойынша толықтырулар енгізілу қарастырылуда. Осы түзетулер енгізілгеннен кейін осы негізгі қуатқа ие нарық субъектілері өздерінің қызметтерін сәйкестендіріп қызметтерін жүзеге асырулары тиіс. Бұл қағидалар негізінен өз кезегінде тең тұтынушыларға тең және кемсітушісіз қолжетімділікті қамтамасыз ету тиіс. Жарқын Айқанатова, Ғалам Уақытов, Каспия Ньюс, арнайы ТДК 42 каналы үшін.
Хасталов аудандағы халықты азық-түлікпен қамту ісі жолға қойылған. Ауданда әлеуметтік маңызы бар тағамдардың бағасын ұстап тұру үшін ауқымды іс-шаралар атқарылуда. Хасталовта мемлекеттік қолдаудың шарапатын көріп, кәсібін дөңгелетіп отырған кәсіпкерлер көп. Мемлекеттік демеудің арқасында бірі бизнесін бастаса, енді бірі кәсібін кеңейткен. Ауыл аймақтағы мемлекеттік қолдаудың мән-жайы туралы толығырақ келесі сюжетте. Бұл Альбина Сәрсенғалиева, ол 10 жыл бұрын кәсіп ашқан, кейіпкеріміз бизнесін шағын дүкеннен бастапты. Жыл санап мемлекеттік қолдаудың арқасында аудандағы ірі кәсіпкерге айналып, 20-дан астам ауыл тұрғынын жұмыспен қамтып отыр. Бүгінгі таңда Жалпақтал ауылында тұрғындарды қолжетімді азық-түлікпен қамту ісі жолға қойылған. Альбина Сәрсенғалиева әлеуметтік маңызы бар 9 тағам бағасын қымбаттатпау үшін жұмыстанып келеді. Ол өткен жылы Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы кәсібін кеңейту үшін жеңілдетілген несие алған. Соның арқасында халықты азық-түлікпен қамту ісінде іркіліс жоқ. Осындай несиелердің жаңағы пайдасы өте зор, маңызды деп ойлаймын. Бір жағынан бұл халыққа да тиімді, төменде бағаны сатқанымыз. Екіншіден және біздің кәсіпкерлерге де өте қалай айтсам екен, пайдасы көп болды. Өйткені оның пайызы 0,1. Бұны бізге төлеуге ешқандай қиыншылық соқпайды. Жалпақтал ауылындағы супермаркетте ет, сүт, көкөніс пен нан өнімдерінің бағасы нарықтық бағадан әлде қайда арзан саудалануда. Ауыл тұрғындары қалтаны қақпайтын дүкеннен сауда жасауға асығады. Ауылдық ағайын супермаркеттің жұмысына дән риза. Мемлекеттік қолдаудың шарапатын көрген кәсіпкердің қай-қай бастамасын да қолдауға әзірміз дейді ауылдастары. Өзіміз жиі келеміз, жиі тұтынамыз. Халық риза деп ойлаймын, өйткені бағаның бәрі көңілге қонды, және табардың да түрі көп. Бұнда жаңағы нан өнімдері де бар, қос табарлар да бар, ет өнімдері де бар, фарштар міне. Жаныңа не керек, бәр-бәр деп айтуға болады. Бағасы жақсы бағасы. Кейбір жаңағы сауда орталықтарымен салыстырғанда едәуір арзан деп айталам. Өзім осы жаңағы маркеттен сауда жасаймын. Кейіпкеріміз бірнеше жеңілдетілген несие алып, мемлекеттік қолдаудың шарапатын көріп отырған жан. Арман Асқақ кәсіпкер Жалпақталда наубайхана ашып, нан өнімдерін саудалап отыр. Қазіргі таңда осы цехта бірнеше нанның түрі пісіріледі. Күн санап наубайхананың өніміне деген сұраныс артып келеді. Бір күнде деген 350-400-ден ампсет, кейде 500-ге шейін барады. Кейде сұранысқа көп болған кезде жаңағы заказ берген аттарды. Лыши пісіреміз, первый пісіреміз, второй сорт пісіреміз, үш түрлі. Сосын ромашка, батон пісет бізде. Бір форма нанға 680 грамм саламыз. Жалпақталдық Альбина Сәрсенғалиева секілді Қазталов ауданында 2000-ден астам шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Соның арқасында 2800-ге жуық ауыл тұрғыны жұмыспен қамтылған. Өткен жылы ауданда кәсіпкерлікті дамытуға арналған 19 жоба іске асып, 50-ге тарта адам жұмыспен қамтылды. Жобалардың жалпы құны 447,3 миллион теңгені құрайды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жақыпбаев, ТДК-42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысындағы кітапханаларды жаңғырту жұмыстары уақытылы жүргізілмеуі мүмкін. Себебі аудан әкімдері қажетті сметалық құжаттарды дайындамаған. Ал модернизация шарасы үшін Қазақстан халқына қоры қаражат бөлген. Аппараттық кеңесте осындай мәлімдеме жасаған облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов мәселені тез арада шешу қажет екенін айтты. Облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов мәлім еткенде, Қазақстан халқы қоғамдық қор арқылы аудандардағы 25 кітапхана жаңғыртудан өтуі тиіс. Қоғамдық қордың талабы бойынша аудандық бюджеттен қажетті қаражат бөлініп, жөндеу жұмыстары жүргізілуі керек еді. Алайда бұл жұмыстардың орындалмай қалу қаупі басым. Себебі бірқатар аудандар жөндеу жұмысына өз бюджеттерінен қаражат бөлмеген, тіпті жобалық сметалық құжаттамалар да дайын емес екен. Жаңақала ауданы, Жаңақазан ауылдық, Шылғыла ауданы, Дән және Ақбұлақ ауылдық кітапханалары. Сонымен қатар Бөрлі ауданы орталық және Пугачев ауылдық кітапханалардың сметалық құжаттамасы жасақталмай, жөндеуге қаржы бөлінбеген. Бұдан бөлек Тасқал ауданы Амангелді және Мереке ауылдық және Ақжайық ауданы Тайпақ ауылдық кітапханаларын жөндеуге жобалық сметалық жасақталғанмен бюджетте қаражат қарастырылмаған мүлдем. Яғни біздің 25 кітапханамыздың модернизациясы
қазіргі таңда жүзеге асу қаупы тұр. Аппараттық кеңесте облыс әкімі аудандардағы тарихи құжаттарды сақтаушы архив мекемелердің көбі ескіргенін, аудан әкімдеріне өз бюджеттер есебінен қаражат бөліп жөндеуді жүргізу қажетін қаперге салды. Ал облыстағы өнердің қарашаңырағы Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының жөндеуінің ұзаққа созылу себебі туралы мәселе көтерілді. Басқарма басшысы Қуанышбек Мұханғалиев мердігер мекемемен сот процесінің енді аяқталғанын айтып, көп ұзамай жөндеу жұмыстарынан қайта жанданатынын мәлімдеді. Қазіргі кезеңде жаңағы ғылыми құжаттамалы жобасына өзгерістер енгізіліп жатыр. Ол себебі былтыр осы мердігер өзінің міндеттемелерін орындамай, сот арқылы мердігермен келісімшартты бұзып, жаңа қолданыстағы құжаттарға қайта өзгерістер енгізіп жатырмыз. Кеңесті қорытындылаған облыс әкімі Нариман Төреғалиев басқарма басшысы Қуанышбек Мұқанғалиевқа жұмыс сапасына көңіл бөлу қажеттігін ескертті. Халыққа сапалы қызмет ету үшін жағдайды бәрін туғызуымыз керек. Кім жасайды оны? Тойдан тойға секіріп жүретін болса, мына жұмыстардың бәрі жатыр ән ақсап. Бір ай ішінде айтылған тапсырмалардың бәрі жөнінде қайыржан ермегенов маған баяндайтын боласыздар. Орындалған, орындалмаған туралы. Бүгінгі хаттамаға түсіріңіздер осы мәселені. Бұлай болмайды. Ақша бар, берілген тапсырма бар. Енді орындалуына неге деді, мен түсінбеймін. Сонымен қатар Островский атындағы драма театры, облыстық халық шығармашылығы орталығы, жастар мәдениет сарайы мен Деркөл мәдениет үйі, Бөрлі ауданы, Жарсуат, Кеңтөбек пен Бумакөл аудандарының мәдениет үйлерін күрделі жөндеу жұмыстарын аяқтау талап етілді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жалпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданында 9-шы сынып оқушысы асылып өлген Айболат Бөкеновтың әлеуметтік желісінде оқиға биылғы мамыр айында Мәлтексай ауылында болғаны жазылған. Анасы мен ауыл тұрғындарының айтуынша, мектептен шығып асылып өлген қыздың дерегі бойынша ешкім жазасын алмай шабулы қазан жабулы күйінде қалған. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлім еткендей, жасөспірімнің суицид дерегі бойынша Жаңақала ауданы полиция бөлімі сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізген. Жаңақала ауданының полиция бөлімі кәмелетке толмағанның өз-өзіне қол жұмсау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізді. Тергеу барысында оқиғаның барлық жағдайлары зерделеніп тексерілді. Нәтижесінде қылмыс құрамының болмауына байланысты сотқа дейінгі тергеу тоқтатылды. Маңғыстауда 60 мұғалім бірнеше жыл бойы жалған дипломмен жұмыс істеп келген. Қазір аталған алаяқтық дерегіне қатысы барлар жұмыстан босатылыпты. Олардың қатарында 20 жылдан бері жалған құжатпен қызмет атқарып келгендер де болған. Енді олардың осы күнге дейін алған жалақыларына қатысты, әрі оған қосылған үстемақыға байланысты сотқа шағым түсіпті. Бұл бағыт бойынша өзге мектептерді тексеруде жалғасын таппақ. 23-24 оқу жылы ғой, сол кездегі мониторинг кезінде басым көпшілігі бізде Мұнайлы ауданы және Жаңаөзен қаласынан болып шықты. Өкінішке орай, бұл жерде Мұнайлы ауданда 26, Жаңаөзен қаласында 13. Қазіргі таңда бұл негізі қазіргі таңда бәрі тағы да тексерілуде. Еңбек ақысы еңбек нарығы бойынша, ол еңбек етті, ол білім беру мекемені, оны ешкім жоққа шығармайды. Түркістан облысында Инстаграм арқылы алаяқтық жасады деген күдікті ұсталды. Сайрамдық полицейлер алаяқтық қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 28 жастағы ер азаматты қолға түсірді. Анықталғандай, арызданушылар Инстаграм әлеуметтік желісіндегі жалған интернет дүкен парақшасы арқылы алданған. Яғни әлеуметтік Инстаграм желісінде күдікті жігіт үй жиһазын жеткізетінін айтып, сенімдеріне кіріп, 4 бірдей тұрғынды алдап үлгерген. Жәбірленушілерге 1,200,000 теңге шығын келтірген. Қазіргі уақытта іс сотқа жіберілді. Биыл Орал қаласында ірі көлемде спорттық сауықтыру орталығының құрылысы аяқталады. Бұл туралы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Жеңіс Нығметулин мәлімдеді. Аппараттық кеңесте спорт саласындағы кемшіліктер мен жетістіктер туралы мәселе көтерілді. Мемлекет басшысының спорттық инфрақұрылымды нығайту жөніндегі тапсырмаларын орындау мақсатында биыл Қазталов және Тасқала аудандарында 2 дене шынықтыру сауықтыру кешені қолданысқа беріледі. Және барлық аудандар 100% дене шынықтыру спорт кешендерімен қамтылады. Өңірдің барлық ауданында спорттық сауықтыру орталықтары болғанымен жетістіктер көңіл көншітпейді. Жаттықтырушы мамандар өзге облыстарға кетіп жатыр. Сол себепті мемлекеттік спорт клубтарын құру қажет. Сонда ғана нәтижеге жетеміз, дейді Батыс Қазақстан облысы мәслихатының төрағасы Мұрат Рахметұлы. Қазір біздің спортшыларымыз мен спорт жақын адамын ғой, көптеп жаңағы өзге өңірлерге кетіп жатыр. Олар жаңағы клубтарына шақырып, жаңағыдай белгілі өздерінің айлықтарын
тағайындайды. Сосын жаңа тренерлер мықты келген тренерлер. Қазірдің өзінде мысалы көп деген спорт түрлерінде біздің спортшыларымыз кетіп жатыр. Сол себептен бұл клуб керек. Әрине ішкі оптимизация жасау керек бұлар деп ойлаймын. Ішкі бюджетінен өзіміздің жаңағы спорт басқармасының есебінен жаңағы клубтар құрған жақсы деп дұрыс деп ойлаймын. Облыс спортын дамытудағы басым бағыттардың бірі мүмкіндігі шектеулі азаматтардың спортпен шұғылдануына жағдай жасау. Елімізде денсаулық жағдайы бойынша мүмкіндігі шектеулі азаматтарға қамқорлық танытылып, олардың спортпен шұғылдануын толыққанды өмір сүруін қамтамасыз ететін шараларды белсенді қолға алу қажет. Соңғы екі жылда Ақжайық, Жәнібек, Қаратөбе, Сырым, Тасқала және Шыңғырлы аудандарында спортпен айналысатын мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны өзгеріссіз қалған. Бөкей ордасы және Бөрлі аудандарында спортпен айналысатын мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны азайған. Бұл дегенің мүмкіндігі шектеулі жандардың денсаулығын жақсарту мен спортқа бет бұруға аудандық деңгейде жағдайдың жасалмағанын көрсетіп отыр. Ал аталмыш топтағы азаматтар үшін Оралда спорттық нысанның құрылысы басталған. Орал қаласының өзінде жағы президенттің тапсырмасына сәйкес үлкен өңірде жоқ спорттық кешен салынып жатыр оның шағын ауданында. Оның қолданысқа беру осы ағымдағы жылдың 90 айы деп жоспарлап отырмыз. Оның сыртында мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдау мақсатында Freedom Finance компаниясының демеушілік қаражаты есебінен жастар стадионы орталықта орналасқан жастар стадионының жанынан мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы спорттық кешен бой көтеруде. Жалпы бұл құрылыс жұмыстары алдағы жылдың сәуір айына дейін аяқталады деп жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда монтаждау және іргетасын құю жұмыстары қолға алынған. Бұдан бөлек аппараттық кеңесте облыс әкімі Нариман Төреғалиев сала жұмысын жандандыру бойынша басқарма басшысына нақты тапсырмалар берді. Оның ішінде бірнеше жылдан бері мемлекеттен стипендия алып отырған қызметкерлердің жұмыс сапасын бағалау, нәтиже көрсетпей отырған мамандарды іріктеу сынды мәселелер бар. Ағымдағы жылдың 1 қазанына дейін жаттықтырушылардың тапшылығын шешу бойынша ұсыныстар енгізіңіздер. Жаңа мен айттым, толық талдау жүргізіңіздер, сараптама негізінде сосын қандай шаралар қабылдаймыз, бізге ұсыныс беріңіздер. Сіздерге де жаңағы айтылғандай мәдениет саласындағындай биылғы жылға жасақталатын құжаттардың барлығын жасақтап жыл аяғына дейін аяқтауды тапсырамын. Қатаяны бар, жаңағы студент кеңесі бар, басқа да басқа. Созып жүрмеңіздер. Міне жылдың аяғына дейін бітіруді мен тапсырамын. Тағы қайталап айтамын, мына хаттамаға кіргізіңіздер. Басқарма басшысы мәлім еткендей, ауылдарды спорттық кешендермен қамтамасыз ету жұмыстары одан әрі жалғасын табады. Оның ішінде Жаңақала ауданы, Жаңақазан ауылында, Бәйтерек ауданы, Дариян ауылында, Теректі ауданындағы Ақжайық пен Жаңаөмір ауылында спорттық кешен бой көтереді. Бұдан бөлек Атаян атындағы стадионды қайта құру жұмысын жүргізу жоспарлануда. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамалары жасақталып, мемлекеттік сараптамаға жолданыпты. Сондай-ақ Ақжайық шағын ауданында үстел теннис орталығын салу үшін жер телімі бекітілген. Көп ұзамай мердігер мекеме анықталмақ. Айнұр Төлеуғали Зай болады Жағыпар Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Мемлекеттік кірістер органдары халық қазынасын молайтып, еліміздің өркендеуінде мол үлес қосуда. 2014 жылдан басталған қызметке биыл 10 жыл толды. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінде 177, аумақтық басқармаларда 188 адам еңбек етуде. Мерекеге орай облыс орталығында салтанатты іс-шара өтті. Жиында саланың үздік қызметкерлері марапатталып, жылы лебіздер айтылды. Осынау игілікті істе қамтамасыз болмас қажыр қайраттарыңыз қашанда арта берсін. Сізді және сіз басқарып отырған ұжымды құттықтай отырып, әулеттеріңізге амандық, бақ береке, дендеріңізге саулық, еңбекте тың бастамалар мен өмірдің асқақ абыройынан тілейміз. Шаңырақтарыңызға бақ береке, ырыс ынтымақ бола берсін. Анық ақпар салмақты сараптама. Жексенбі күні эфирде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Бүгінгі айтарымыз осы. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан.